олар бізді таңдайды. Фантастик әңгіме айтып тұрған сияқтысың. Сенбейсің бе? Сенбесең мұқият қара. Ей, қорап, мен ғылымпазбын деп айтшы. Ей, қорап, мен ғылымпазбын, мені таңда. Мен де мұнаған сенген ақымақ екем. Ей, қорап, қарашы, мен Нұрасылмын, мені таңда. А! Мынау қозғалды. Айттым ғой, мені таңдады. Қане, қайтадан айтшы. Ей, қорап, мен Нұрасылмын, маған кел. Кел, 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 кел. Ей, ғылымпаз, мен ғой, мына жіппен тартып тұрған. Сәл қалғанда осыған сеніп, жарияға жар сала дедім. Нұрасыл, мен бұндай сиқырларға әлі дайын емеспін. Жарайды, кешірші, ғылымпаз, көңіліміз көтерсін деп жасағаным ғой, одан да мен тартқан қорапта шайық. Көңілім көтеріліп қалды. Жарайды. Көмір қышқыл газын қатырсақ, оны құрғақ мұз деп атаймыз. Ол еріген кезде суға айналудың орнына бірден газға айналады. Бұл құбылысты сублимация деп аттайды. Осы құбылысты өзің жасап, көз жеткіз. Қалай? Бұл өте күрделі тәжірибе секілді. Сондықтан қолымызға қолғап киіп алайық. Деген болсын, Нұрасыл. Сенің маған қарағанда химиядан тәжірибең көп қой. Сол үшін маған көмектесші. Сол да сөз болып па? Шынымен бе? Шынымен. Сублимация деген осы шығар. Ой, ғылымпаз, көзге анық көрінген жоқ қой. Мүмкін басқаша болатын шығар. Жақсы, онда ғалым достарымызға байланысқа шығайық. Сұйықтық бір-бірінің бойымен жылжитын молекулалардан тұрады. Көмір қышқыл газы тек қатты күйге, яғни мұзға айналады. Ол сұйық затқа ауысу үшін жердің қысымы жеткіліксіз, сондықтан тек газға айналдыра аламыз. Ал сол сублимацияны көру үшін суға сабын қоса жеткілікті. Әрбір көпіршік сублимацияланған құрғақ мұздың молекуласы. Нұрасылдың айтқаны осы екен ғой. Я, соны айттым ғой. Бұл тәжірибені жасау үшін бізге су керек екен. Енді жақсылап араластыру керек. Енді. Бір, екі, үш. Енді қара. Міне керемет сублимацияны көріп қана қоймай, ойнап та үлгердік. Жарайсың, ғылымпаз, сен өзіңді бүгін ғалым болып жатқаныңды көрсеттің, әкел бесті. Достар, байқадыңдар ма? Тәжірибенің ешқандай қиындығы жоқ. Үй жағдайында да дәл осындай жасап көрсеңдер болады. Келесі кездескенше, сау болыңдар!